Assalamu alaikum Alaş eli эфирде Түркістан 24 түскі жаңалықтар топтамасы және оның тізгінінде мен Нұрдәулет Сыздық. Созақта 6 жылда 38 инвестициялық жоба жүзеге асып, 3000-ға жуық жұмыс орны ашылады. Бұл туралы Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен жиында айтылды. Жалпы аудан қалалардың даму жоспарын талқылаған отырыста, Созақ ауданының әкімі Мұхит Тұрысбеков өңірдің алдағы 6 жылдағы жоспарын баяндады. Аймақта осы жылдар аралығында 38 ірі жоба жүзеге асып, 3000 адам жұмыспен қамтылмақ. Ал өнеркәсіп саласында 15 жоба іске қосылып, 2000 тұрғын тұрақты жұмыс табады. Аудан басшысының жоспарына сәйкес, агро саласында дамытуға 19 ірі жобаны дайындап отырған көрінеді. Бұл жерде біз 3 саланы алып отырмыз: өнеркәсіп, агроөнеркәсіп кешені, туризм саласы, одан басқа мына бөлшек сауда кәсіпкерлеріміз көптеген қазір ғимараттармен толығып жаңадан жұмыс орындарын ашып жатыр. Жалпы өнеркәсіп саласында іске асырылатын жобаларға келетін болсақ, 15 жоба іске асырылады 24-25 30-шы жылдарға дейін. Біздің облысқа әсер болатын болды. Облыс әкімі тарапынан даму жоспарын толықтыру туралы тапсырма берілді. Сондай-ақ Дархан Сатыбалды өңірдің тау-кен өндірісін барынша дамытуды және туризм саласына да көңіл бөлуді тапсырды. Біздің облысқа әсер болатын болу керек та. Біз былайдан жүгіріп жүрміз ғой, жарайды инвестиция қам санамыз, бірақ жердегі қазба байлықтарымыздың бәрін ұмытып кетіп отырмыз. Олар өз бетімен қалып отыр. Газ бар, басқасы бар, фосфор бар екен, тағы басқа алтындар бар дейсіздер. Бізде негізгі сол неміз, түпкі нәтижеміз бана жұмыс орындарын ашып, және салық базасын көтеру ғой. Түркістан облысында мақта терім науқаны жалғасып жатыр. Биыл жетісайлық шаруалар 40800 гектар жерге мақта еккен, күзгі жиын терім науқаны басталғалы 22000 гектар мақталық алқап теріліп, 50 тонна өнім жиналды. Аймақта атқарылып жатқан жұмыспен Түркістан облысы әкімінің орынбасары Нұрбол Тұрашбеков танысып қайтты. Нұрбол Тұрашбеков Жетісай ауданына сапарын аймақтағы мақта алқаптарынан бастады. Шаруалардың хал ахуалымен танысты. Бүгінде ауданда алқаптарды сумен қамту жүйесінде мәселе көп. Ауданда 380 тік дренаж болса, оның 170-і ғана жұмыс істеп тұр. Ал 210 құрылғы жарамсыз. Оларды жөндеу үшін қатысушы республикалық мемлекеттік кәсіпорны тапсырысымен Ислам Даму банкі қаржы бөлген. Енді су жабдығы 2026 жылға дейін тапсырылуы керек. Ақшаны тапқызып қарап отыр кәсіпорын. Просто бұл кісілер келе алып, ана келесі жылғы ақша 4 миллиард теңге, ай сайынғы жылдың соңына дейін қарауды қажет жоқ. Сондай-ақ Нұрбол Тұрашбеков ақ алтынды қабылдау бекеттеріне де барды. Бүгінде ауданда 7 мақта өңдеу зауыттарының 77 қабылдау бекеті бар. Оның 53 аудан аумағында орналасқан мақта өңдеу зауыттарына тиесілі болса, 24-і Мақтаарал ауданында. Ал бұл зауыттар мен шаруалар арасындағы қаржылық операцияларды жүргізудің заңдылығын сақтау үшін арнайы келісім шарт үлгісі жасалған. Сөйтіп барлық өндіріс орындарына таратылған. Бәрін тарқатып берген, сол бойынша қабылдап алсын. Шаруа келеді. Кепті тұр, екі жақ мөр басып, мерзімін көрсетіп, қай кезде ақысын беретінді. Мақтаның. Қанша қалды? 200 деп 200 қазір аванс. Аванс, аванс. Пока аванс қой. Бұл көтерілді ғой. Сондай-ақ іссапар аясында Түркістан облысы әкімінің орынбасары Нұрбол Тұрашбеков жеке кәсіпкерлермен кездесті. Күзгі жауын шашынға қалдырмай терім науқанын сапалы ұйымдастыруды ескертті. Жанжалға қалмас үшін біз осы жаңа технологияны енгізуіміз керек. Бір, екінші, осы за счет урожайдан біз керек жоқ баға, өзіміз артын волокна сатамыз, күрескен сатамыз. Қазір заводтар ненің арасы мынандай. Айта кетейік, бүгінде ауданда 321 шаруа қожалығы 1200 гектар жерден жылына 2 рет өнім алу жобасын іске асырып отыр. Ал аудандағы жылыжайлар мен парниктердің жалпы көлемі 23 гектарға. Мақта, көкөніс, бақша, жеміс-жидек және жүзім дақылдарындағы тамшылатып суғару технологиясын енгізу 2800 гектарға жеткен. Нұрдәулет Сыздық, Бауыржан Найманов, Түркістан 24. Түркістанда енді туризм саласындағы менеджерлер даярланады. Ақжолтай Ақпармен халықаралық туризм және меймандостық университетінің ректоры Әлібек Шоқпаров бөлісті.
Оған қоса оқу орны биылдан бастап 3 жылдық оқыту жүйесіне көшкен. Яғни сабақтары триместрлер бойынша ұйымдастырылып, студенттер 3 жыл ішінде бакалавр дәрежесін алады. Айта кету керек, университет осы жүйе бойынша туризм саласына кадр даярлайтын елдегі жалғыз жоғары оқу орны. Осы 5 жылда атқарылған жұмыстың нәтижесі арқасында біз жоғары білімнен кейінгі дәрежеге арнайы лицензияға ие болдық. Енді осы қысқа қабылдаудан бастап туризм, менеджмент туризм атаулы білім беру бағдарламасы бойынша бізде магистратура ашылды. Ол тек қана ғылыми педагогикалық бағыты емес, ол сонымен қатар кәсіптік және бейінді, біз магистратура дейміз, ол саладағы жұмыс атқаратын менеджерлерге өте ыңғайлы, бір жылдың ішінде осындай дәрежеге ие бола алады. Биыл университеттің құрылғанына 5 жыл. Осы уақыт аралығында оқу орны білім беру саласындағы соңғы трендтерден қалмай, дуалды білім беру мен студенттердің стартаптарына қолдау көрсетіп келеді. Нәтижесінде университеттің 100-ден аса алғашқы түлегі дипломын алмай тұрып, жұмысқа орналасып үлгерген. Бітіруші курста студент толығымен кәсіп орнында өткізеді. Ол жерде қызмет атқарады. Ол жерде енді тиісті қабілеттерге ие болады. Кейін потенциалды жұмыс беруші оқу бітірілмей жатып, оған тиісті ұсыныс жасайды. 460 бізде түлек биыл аяқтады, тамамдады өздерінің оқуын. Диплом алмай жатып 104 адам тұрақты жұмыс етті. Салалық кәсіпорындарда. Қазіргі таңда мына 3 айдың ішінде ол көрсеткіш 57%-ға дейін жетті. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Марат Қожаев Талғардағы қанды оқиғаға байланысты өз пікірін білдірді. Сенатор 16 жастағы жас өспірімнің өліміне қатысты сот ашық түрде өтуі керек, себебі бұл қоғам талабы дейді. Еске салайық, Марат Шәдет ханұлы депутаттыққа дейін ішкі істер министрінің орынбасары қызметін атқарған еді. Қоғамның талабы ашық сотта болсын дейді. Кейбіреулерге ол керек па, керек жоқ па, кейбіреулерге ол бір жаңағы не болып кетеді. Сіздің пікіріңіз? Бірақ енді мен ойлаймын, кейбірде осындай қоғамның жаңағы күрделі мәселелерін ашық түрде талқылау керек шығар. Шымкентте қос жеткенше қаладағы ломбардтардың бірін тонамақ болған қарулы қылмыскер тоқтатты. Бетіне бетперде таққан белгісіз тұлға ломбардқа баса көктеп кіріп келіп, кассирден 100 мың теңге талап еткен. Осы кезде ломбард ішінде тұрған қос бозбала қылмыстың алдын алу мақсатында құқық бұзушыны залалсыздандырған. Онымен қоса бозбалалар тәртіп сақшылары келгенше қаскөйді ұстап отырған. Қазір олардың батыл әрекеті әлеуметтік желілерде тарап, көпшілік алғысын алуда. Оған қоса оқиға болған ауданның полиция басқармасының бастығы өз кезегінде жас өспірімдердің танытқан ерлігі үшін арнайы алғыс хатпен марапаттады. Түркістанда өрт сөндірушілерді және құтқарушылардың бәсекесі өтіп жатыр. Олар алдағы 4 күн бойы түрлі сайыс бойынша сынға түседі. Талайжанның өмірін тілсіз жаудан қорғайтын мамандардың жарысы кеше Шымкент қаласында өтсе, бүгін облыс орталығында 100 метрлік кедергіні бағындыруда. Сайысқа еліміздің өзге облыстарынан бөлек көршілес мемлекеттердің де құтқарушылары келген. Назар! Жарысты бастау туралы белгі берілген сәттен бастап, құтқарушы қыздар 100 метр қашықтықты барынша жылдам еңсеруге тырысады. Арулардың арасында отандастарымыздан бөлек Өзбекстаннан келген Майсара Юсупова да бар. 3 жылдан бері өрт сөндіру қызметінде жүрген бұрымды бүгінгі бәсекеде мәреге 16 секунд ішінде желдей жүйткіп жетіп жартылай финалға жолдама алды. Дегенмен алдыңғы әлемдік біріншіліктерінде жақсы нәтижеге қол жеткізіп жүрген ол келесі сынға бұдан да жақсылап дайындаламын дейді. Қазіргі нәтижеме көңілім аса толмады. Мәреге 16 секунд ішінде жеттім.
Жалпы әлемдік рекорд 14 секунд. Ал Қазақстанды құтқарушыларға келер болсақ, олармен жақсы қарым-қатынастамыз. Халқаралық жарыстарда жиі жолығамыз. Қазақстанға тұңғыш рет келіп тұрмын. Түркістан тамаша қала екен. Құтқарушылар сайысы елімізде жыл сайын жаз және қыс мезгілінде өткізіліп келеді. Ал биылғы бәсекеде жақсы нәтиже көрсеткендер алдағы уақытта ұлттық құрама қатарына қосылмақ. Біз биыл мына іріктеу ендік жылға іріктеу спортшылардың арасында іріктеу өтуде. Неге десеңіз, бізде 4 құрама команда бар. Ерлер арасында, әйелдер арасында жасөспірім қыз-ұлдар. Соларға біз ендік жылға дайындалып, турнирдан турнирге сайын дайындалып, оларды біз әлем чемпионатына дайындауымыз керек. Былтыр Алматы қаласында Қазақстан Республикасы қарсы алды жасөспірім мен қыздар-ұлдар арасында өте жақсы нәтижелер көрсетті. Бүгінде дүние жүзінде үш құрлықтың мемлекеттері осы спорт түрімен айналысады екен. Еліміздегі федерация басшысының айтуынша, өрт сөндіруші, құтқарушыларды жарысқа қатыстырушы ел саны 40-қа жетсе, бұл спорт түрі олимпиадаға да еніп қалуы бек мүмкін. Бағдаулет Анарбай, Медет Пірәлі, Түркістан 24. Облыс орталығында кітапханашылар бас қосты. Шараның мақсаты кітапханашылардың мәртебесін көтеру және олардың заңды құқықтары мен мүдделерін қорғау. Отырыста дүниежүзілік кітапханалық және ақпараттық конгресін ұйымдастыру жұмыстары айтылып, салаға қатысты мәселелер сөз болды. Түркістан облысына ерекше назар аударамыз. Себебі бізде мемлекетте 3900-ге тарта кітапхана болатын болса, соның ішінде 400 кітапхана осы Түркістан облысына тиесілі. Және де қазақ тілді оқырмандардың дені осы Түркістан облысында орналасқан. Кейінгі 5 жылда 250 мыңға тарта кітап Түркістан облысына жіберілген болса, биыл 20 мың кітап осы кітапханаға, осы облыстың кітапханаларына келетін болады. Және де біз бұл үрдісті болашақта көрсеткішті жоғарылата береміз деген сенімдеміз. Жиында кітапханалардың қорларын жаңарту, қызметкерлердің кәсіби шеберліктерін жетілдіру және кітапханашылардың жалақысын көтеру сынды мәселелер талқыланды. Сондай-ақ үздік деп танылған кітапханашыларға кітапхана ісінің үздігі төсбелгісі табысталды. Көптеген проблема кітапханашыларда өте көп қой. Сол мәселені біз шешеміз. Маңыздығы сол біздің одақтың. Одақ деген ол бүкіл ғылыми әдістемелік қызмет көрсетеді бүкіл облыстарға. Сонымен әртүрлі шаралар өткіземіз, осындай марапатта өткіземіз. Бүгін біраз әріптестерімізді марапаттадық. Сонымен екі күн өшерде үлкен отырыс болады. Сол отырыста әртүрлі мәселелер көтереді. Сонымен қатар мастер-класстар өткіземіз, тренинг өткіземіз. Сондай мақсатпен біз келіп жатырмыз. Таэквондо спорты Түркістанда қарыштап дамып келеді. Халықаралық турнирлер мен байрақты бәсекелерде жүлде салып жүрген жерлестеріміз де жетерлік. Сөзімізге дәлел Ренат Құралбаев. Бастаған Түркістан командасы халықаралық турнирде топ жарды. Толығырақ чемпиондармен тілдесіп қайтқан әріптесім Нұрсұлтан Әрзілді баяндасын. Нұрлан Мырзабаев таэквондоны жанына сергеткелі 10 жылға жуық уақыт болды. Ең алғаш даянққа 22 жасында шыққан ол бүгінде тәжірибесі толысқан спортшыға айналды. Өзі қатысып жүрген соңғы додалардың бәрінде топ жарып жүр. Мақсаты да айқын, қадамы нық. Айта кететін болсақ, жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Керемет. Көптеген елдердің қарсыластары келді. Сол жерде біз командалық неде есепте біз Түркістан облысы бірінші орынға ие болдық, Құдайға шүкір. Бір алтын, екі күміс, екі қоламен. Албанияда өткен турнир жерлестеріміз үшін аса табысты болды. Жарыс жолынан шыққан барлық спортшыларымыз жүлдесіз қайтпады. Ең бастысы, бұл жүлделер Лос-Анджелесте өтетін келесі олимпиадаға ұпай сыйлайды. Демек, 4 жылдықтың басты спорт бәсекесіне түркістандық таэквондошылар дайындықты бүгіннен бастап кеткен. Албания мемлекетінде Тирана қаласында халықаралық турнир өтті. Бізде қазір халықаралық турнир олимпиадаға рейтинг берілетін турнир болып саналады. Дзюдо сияқты. Бізде кеше олимпиада біткеннен кейін рейтингтер жаңарды. Соған мынау біздің 5 спортшы қатысты. Сол жарыста бір қызығы, біз командалық есепте бірінші орын алдық. Темірдей тәртіп, тынымсыз еңбек жетістікке жетудің айнымас формуласы. Әрбір күнін жаттығумен өткізетін түркістандық таэквондошылардан күтеріміз мол. Дәл қазір олар ел біріншілігіне дайындық үстінде. Республика чемпионы болып жатса, келер жылы аспан асты елінде өтетін әлем чемпионатына қатысады. Нұрсұлтан Әрзілді, Дархан Балғынбек, Түркістан 24. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осы, Түркістан телеарнасы қосулы болсын.